together. What you need to do in order to start speaking English without any problems. First of all, you need to be able to make sentences. You have to learn all the sentence structures. After this, you need to practice. How to practice? You can watch different kinds of movies, but you should avoid having subtitles in your own language. Just make sure that all of the subtitles are in English. Then don't focus on these texts. You have to understand what is going on. Yeah, this is very important. Just concentrate on the actions. Try to speak to these characters and try to feel what they are doing. What is really important here is reading. So it means that first of all, you should read these subtitles. First, you read, you analyze, you understand. And only after this, you start watching and try to copy their manner, their way of speaking, their vocabulary and structures. Always learn everything in phrases. Avoid just translating one word and learning this word by heart. So, it means that you need to be able, first of all, to make sentences and watch movies without subtitles in your own language. Сәлем, құрметті менің оқушыларым. Бізде бүгін жаңа тарау, жаңа сабақ. Оның алдында мен сіздерге біраз кеңес бергім келеді. Ең алдымен ағылшын тілінде сөйлеп бастау үшін сіздер сөйлем құрай білулеріңіз керек. Сөйлем құрау үшін барлық структураларды жаттап алған жөн, автоматизацияға жеткізіп. Сіз сөйлемді қалай құраймын деп ойламайтындай деңгейге жетуіңіз керек. Одан кейін автоматизацияға жеткізіп алғаннан кейін практика бастайсыз. Практиканы қалай жасаймын деген сұрақ туындайды. Сіздің айналаңызда адамдар жоқ. Ағылшын сөйлейтін ешкім білмейді. Сіз кино көресіз. Кино көру бұл тілді дамытудың ең мықты тәсілі. Өйткені фильмдер бұлар адамның күнделікті өмір сүру салтын көрсетеді, күнделікті сөздерді. Яғни біздің қазіргі кезде қолданып жүрген сөздік қорымыз қолданылады. Енді қараңыз, көп адам субтитрмен қарайды. Мысалға, кино ағылшын тілінде жүріп жатады, ал сіздер оның астындағы субтитрларын оқып отырасыздар. Орыс тілінде мысалға. Бірақ бұдан ешқандай пайда жоқ. Мүлдем пайдасы десеңіз болады, өйткені миыңыз толық оқып отырғандықтан не айтылып жатқанын байқамайды. Сондықтан киноны қалай көру керек? Мен бұны бір емес бірнеше рет айттым. Ең алдымен тек қана субтитрлерін оқып шығыңыз. Оны егер өзіңіздің андай шыдамыңыз, сабырыңыз жетсе, тіпті көшіріп алыңыз бірнеше сериясын. Толықтай. Одан кейін оның сөздерін, фразаларын жаттап алыңыз. Грамматикасын талдап шығыңыз. Екінші, сол фильмді қараңыз. Енді бұл жолы сіз субтитрге мүлдем мән бермеңіз. Тек қана өзіңіздің бар назарыңызды мына фильмде не болып жатыр, соны түсінуге арнаңыз. Яғни, мысалға, әртүрлі диалогтар болады ғой. Кетіп баратса, мен кеттім дейді. Ол кетіп баратқан көріп тұрсыз. I'm going out дейді, мысалы, шығып баратырмын дейді. Мен келе жатырмын, I'm coming дейді. Дұрыс қой, звондап. Сонда сіз, мынау келе жатыр, I'm coming деп айтты. Бұл келе жатырмын деген сөз деп, миыңыз ана картина мен сөзді өзі қосу керек. Сол кезде ғана сіз тілді үйренесіз. Мен айтам ғой, тіл деген ол оңай нәрсе емес. Тіл тез уақытта өзімен өзі тек қана подкаст сияқты сабақтарды көргенмен дамымайды. Оны міндетті түрде практика арқылы, жаттығу арқылы, одан кейін күнделікті қолдану арқылы ғана біз жақсарта аламыз. Түсінесіздер ғой? Сол себепті, егер сіздерде шынайы ниет болса, мен ағылшын тілін үйренемін деген, онда менің айтқанымдай алдымен сөйлем құрауды толық үйреніп алып, одан кейін кино көруді бастаңыз.
Енді қайдан көрем дейді да көп адам киноны. Netflix деген сайт бар. Netflix. Google'дан тауып алыңыз, жазылыңыз, подпискасын сатып алыңыз, және ол жерде сіз орысша субтитр, ағылшынша субтитрді өзіңіз қоя аласыз. Одан кейін бір ай бойы күнделікті кино көре бере аласыз. И сіз егер бір ай бойы кино көрсеңіз, дәл мен айтқан тәсілмен, онда сіздің ағылшыныңыз бір-ақ айдың ішінде өте тамаша болып шығады. Сіздің дыбыстауыңыз да тіпті жақсарады. Егер британдық кинолар көрсеңіз, британдыққа ұқсайтын болады, ал американдық көрсеңіз, американдыққа ұқсайтын болады. Ал негізінде акцент бәрібір сақталады. Енді ол тілде акцент деген жойылмайды, одан ұялмау керек, қорықпау керек, және сөйлей беру керек. Қате болады, акцент болады, дұрыс емес дыбыстау да болады, бірақ та оның барлығы түк емес. Бұл үйрену жолындағы сіздің өзіңіздің төлейтін бір ақыңыз десек болады да. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз сөйлем түрлері. Бастайық. Кеттік. Ең алдымен жай сөйлемді құрау формуласы. Біз бұны өттік. Бір рет емес, 10 рет емес, 100 рет айтқан шығармын. Бұны жатқа білесіздер. Subject, verb, object, place, time. Яғни алдымен бастауыш, баяндауыш, толықтауыш, одан кейін мекен пысықтауыш, одан кейін мезгіл пысықтауыш. Мысалға, елестетіңіз, сіздің әжеңіз күнде таңертең үйде шай ішеді. Елестетеміз, картинаны, күнде таңертең апаңыз үйде шай ішеді. Не дейсіз? Subject. My grandmother, verb, drinks, object, tea, place, at home, in the morning. My grandmother drinks tea at home in the morning. Түсінікті ғой? Бұл өзгермейді. Негізі place пен time'ның біреуін алдыға шығарып жіберсеңіз болады. Ол да қате болмайды. Алдында тұра берсе, бірақ та кезде өтір қойып қою керек болады. Енді бұл түсінікті. Енді келесі бізде күрделі сөйлем. Күрделі сөйлем дегеніміз не? Міне, ең басты сұрақ. Ат айтып тұрғандай, ол жай сөйлем емес. Яғни бұда екі немесе одан да көп жай сөйлемнен тұратын үлкен сөйлем, ол күрделі деп аталады. Енді ағылшын тілінде бұның қатып қалған структурасы бар. Өте жеңіл. Бізде қазақшада қиында күрделіні құрау өте қиын. Егер біз оны аударсақ, қазақшадан ағылшыншаға, біз айта алмаймыз. Біз аудара алмаймыз, өйткені екеуінің структурасы мүлдем бөлек. Ал егер түсініп алсақ, біз айта береміз. Енді қараңыздар, күрделі сөйлем дегеннің жалпы формуласы қандай? Бастауыш, баяндауыш. Екеуі тұрады. Одан кейін ортасында шылау тұрады. Шылау. Бастауыш, баяндауыш, шылау. Одан кейін тағы да бастауыш, баяндауыш болды. Ал енді сөйлемнің күрделі екенін біз қайдан білеміз? Мысалға, кез келген бір ситуацияда екі адам бар дейік, және ол екеуінің екі баяндауышы бар дейік та, екі бастауыш, екі баяндауыш. Яғни бұл күрделі. Өйткені сөйлемде көбінесе бір бастауыш, бір баяндауыш болады, Міне, енді қараңыздар. Формула subject verb. What, that, when, where, if, why, subject verb. Мысалы, мен сенің не жейтініңді білемін дейік. Қараңыздар. Мен білемін. Бірінші бастауыш, баяндауыш. Сен жейсің. Бастауыш, баяндауыш. Не жейтініңді, Яғни, мен білу, не сен жеу деген сияқты да қазақша айтсаң. I know what you eat. Мен сенің қашан келетініңді білемін десең. Бастауыш, баяндауыш. Мен білемін, қашан сен келесің. I know when you come. Мен сенің қайда баратыныңды білемін дейік та. Мен білемін, қайда сен бару деген сияқты. Аударуға болады да. I know where you go. Енді, мен саған телефон сатып беремін, егер сен жақсы оқысаң. Мен телефон сатып беремін саған. I will buy a phone if you study well. Дұрыс қой. Мен телефон сатып беремін, сен жақсы оқысаң. Ортасында союз егер. If. I will buy a phone if you study well. Түсіндіңіздер ғой? Егер
сөйлемде екі бастауыш, екі баяндауыш болса, бұл күрделі деген сөз. Біз тек қана subject verb деп қоя саламыз да, және екеуінің ортасына керекті өзінің шылауын қоямыз. Не деген шылау болса, what қоямыз. Кім деген болса, who қоямыз. Қашан болса, when қоямыз. Қайда болса, where қоямыз. Егер болса, if қоямыз. Ал егер шылау болмаса ортасында, мысалы қазақ тілінде бар да, күрделі сөйлем, ешқандай не, қашан, қалай деген есімдіктері жоқ. Мысалы, мен сенің мені жақсы көретініңді білем дейді да. Орысша айтсақ, я знаю, что ты меня любишь. Қалай болады? Бұл жерде ешқандай шылау жоқ. Егер ортасында ешнәрсе болмаса, қазақшада that деген сөз. Екі сөйлем ағылшын тілінде міндетті түрде шылаумен қосылу керек. Егер ешқандай шылау керек жоқ болса, қазақ тілінде онда ортасында that тұрады. Мысалға, I know that you love me. Мен сенің, мысалға, сабақты жақсы оқитыныңды білемін. I know that you study very well. Дұрыс қой. Мен білемін, сен жақсы оқисың. Ортасында that. Түсіндіңіздер, бұл күрделі сөйлемнің құралу формуласы. Енді келесі бізде бұйрықты сөйлем деген бар. Бұйрықты сөйлем ең оңайы. Біреуге сіз бұйрық берсеңіз, істе деп. Немесе одан сұрасаңыз, істеші деп. Немесе тапсырма берсеңіз, істе деп. Істей ғой деп. Біз не дейміз? Құр етістікті қоя саламыз. Жай ғана етістік. Мысалға, іш десем, мынаны не деймін? Drink. Drink this tea. Мына шайды іш. Drink this tea. Subject керек емес. Тек қана етістік. Drink. Оқы десем. Read. Мысалға, жаз десем. Write. Звонда десем. Call. Жұмыс істе десем. Work. Мысалға, тез оқы деу мүмкін. Read quickly. Ақырын іш деу мүмкін. Drink slowly. Мысалға, әдемілеп жаз деу мүмкін, да? Write nicely. Түсінікті ғой. Енді істеме десем, жай ғана don't және етістік. Don't do. Don't do. Don't read. Don't drink. Don't write. Don't call. Don't work. Don't study. Don't teach. Don't learn. Түсіндіңіздер, бұл толық сөйлем болып саналады. Бұл жерде енді бастауышы жоқ та, бірақ та соның өзінде бұл толық сөйлем болып есептеледі. Егер сіз бұйрықты сөйлемді көрсеңіз, оның бастауышы жоқ, бұл сөйлем емес деп айтпайсыздар. Бұл толық сөйлем. Түсінікті ғой? Бұйрықты сөйлем. Ал енді келесі сөйлем құрылымының түрі бұл there is there are. Негізі there is there are деген бір кішкене сөз сияқты болып көрінеді да. Бірақ бұл жай ғана сөз емес. Бұл толық бір үлкен дербес сөйлем структурасы. Енді қараңыздар, біз there is there are құрылымдарын қашан қолданамыз? Егер біздің сөйлеміміз қайда деген сұраққа жауап беретін сөзден басталса, онда біз ағылшын тілінде бірден there is there are деп айта берсек болады. Мысалға, Астанада үйлер көп, Астанада ғимараттар көп дейді. Қайда? Астанада деп бастап тұрмын. Яғни мен акцентті неге бөліп тұрмын? Оның қайда екеніне, оның мекеніне, оның орналасқан жеріне. Сондықтан there is there are. Қалай болады? There are a lot of buildings in Астана. Ал енді Алматыда таулар бар. Дұрыс қой. Мен бұл жерде акцентті неге жасап тұрып? Алматыда таудың бар екеніне. Мен Алматыда қайда деген сөзден бастап тұрмын сөйлемді. Яғни, не деймін? There are деймін. There are mountains in Алматы. There are very beautiful mountains in Алматы. Алматыда өте әдемі таулар бар деген сөз. Енді there is қашан қойылады? Егер бір ғана зат болса, there is дейміз. Ал көп зат болса, біз there are дейміз. Мысалы, қараңыз, бұл there is there are не үшін қолданылады? Әр заттың қайда орналасқанын айту үшін. Мысалға, бір белгісіз заттар болады да, жалпы ол бар. Бірақ та оның нақты орны берілмеген деген сияқты. Сондай кезде де оның бір жерде әйтеуір бар екенін айту үшін
біз there is there'аны қолданамыз. Мысалға дейік та, әлемде шындық бар дейік та, әлемде бір сондай ақиқат бар дейік. Қалай болады? There is the truth somewhere in the world, әйтеуір бір жерде шындық бар деген сөз. Айтуыңыз мүмкін, менің жүрегімде махаббат бар деп. Қалай болады? Қайда? Менің жүрегімде орналасу орны дұрысқа берілген. There is love in my heart. Немесе менің жүрегімде қорқыныш бар десеңіз болады, Қалай болады? Қорқыныш деген fear, дұрыс қой. Қайда ол? Сіздің жүрегіңізде. Яғни, оның орналасу жері ғой мұнда маңызды. Сіз there is-дан бастайсыз. There is fear in my heart. Енді әрқашан өзіңіздің ішіңіздегі затты айту үшін there is деп айтсаңыз болады. Айналаңыздағының барлығын сипаттау үшін there is there десеңіз болады. Жалпы бір жерде біреудің, бір нәрсенің бар екенін айту үшін there is there құрылымдарын қолданасыз. Ендігісі there is there-да негізі былай қарасаңыз бастауыш жоқ сияқты болып көрінеді да. Өйткені there дегеннен басталады, біз үйреніп қалғанбыз ғой subject verb object формуласына. Енді бізде тағы бір структура бар. Бұл бастауышы жоқ сөйлемдер. Негізі әр затта бастауыш бола бермейді. Бастауыш деген бастауыш ғой, іс-қимылды істеуші. Орысшада хозяин действие дейді, іс-қимылдың қожайыны дейді, қазақшаға аударғанда. Енді қараңыздар, әрбір істе оны істеуші бола бермейді. Кейде ол берілмейді, кейде біз білмейміз да. Сол кезде не істейміз? Ағылшын тілінде бізде енді міндетті түрде бастаушы, баяндаушы болу керек қой, келісесіздер ғой. Біз берілмеген бастауышты итпен алмастырамыз. Бастауышына ит қоя саламыз, болды. Түсіндіңіздер, Мысалға, бізде қазақшада мынандай сөйлем бар да. Көп әңгімелер, ертегілер, немесе бір текстар, көркем әдебиетте бір ғана сөзден тұратын сөйлемнен басталуы мүмкін. Мысалға, түн, қараңғы, дауыл. Қарасаңыз, 3 сөйлем. Түн, нүкте, қараңғы, нүкте, дауыл, нүкте. Дұрыс қой? Енді ағылшын тілінде олай болмайды. Сіз жай ғана night, нүкте, суық, cold, нүкте, жел, windy, нүкте деп қоя алмайсыз. Олай болмайды. Өйткені ағылшын тілінде subject verb object деген заң бар. Не дейсіз? Итті қоясыз. It is night. Түн деген сөз. It is dark. Қараңғы деген сөз. It is windy. Жел деген сөз. Күн суып барады десеңіз. It is getting cold. Түсінікті ғой? Яғни, бастауыш болмаса, орнына ит қоясыз. Енді, ол қандай жағдайларда қолданылады? Бірінші, ең кең таралған жағдайы бұл ауа райын сипаттау. Жоғарыдағы мысалдағы секілді. Мысалы, дала жылы. Жай ғана жылы. Сіз не дейсіз? It is warm outside. Немесе қараңғы. It is dark. Суық. It is cold. Айтуыңыз мүмкін. Қыста өте суық деп. It is very cold in winter. Түсінікті ғой? Ауа райын сипаттаған кезде it is дейміз. Жалпы негізі біз сипаттауды жалпы түрде айтсақ, біз it is-ді қолданамыз. Жай қараймыз да, әдемі десеңіз, не дейміз? It is beautiful. Жай қарап тұрып, идеально десек не дейміз? It is perfect. Түсінікті ғой? Енді тағы да it ауа райының өзгерістерін сипаттау үшін қолданылады. Мысалы, қараңыздар, суып жатыр. Біз айтамыз ғой, суып жатыр дейміз. Жай ғана, күн суып жатыр. Енді ағылшын тілінде бұл не дейді? It gets cold. It gets қолданады. It gets cold. Күн жылынып жатыр. It gets warm. Мысалға, қараңғы батып келатыр. It gets dark. Түсінікті ғой? It gets. Яғни кез келген ауа райындағы өзгеріс, күннің суытуы, күннің ысуы, жылынуы, қараңғының батуы, таңның атуы, жарықтың шығуы,
кез келген өзгерістер it gets арқылы жасалады. Неге it да? Өйткені бұл енді Құдайдың ісі ғой, қарасаңыз. Бұның бастаушы Құдай ғой. Бұл жерге енді Құдай жылытады деп жазамайсыз ғой, сондықтан it gets dark, it gets warm, it gets light. Енді келесі тағы да ауа райына байланысты жаңбыр жау, жел соғу, қар жау деген сияқты мысалдарда it қолданамыз. Бұл өте бір маңызды жер, еске сақтаңыздар. Жаңбыр жау деген ағылшын тіліне rain болып аударылады. Бұл бір етістік. Жаңбыр жау деген жай ғана rain. Қар жау деген жай ғана snow. Жел соғу деген жай ғана wind. Сонда, мысалға, көктемде жаңбыр жауады десек қалай болады? It rains in spring. Қыста қар жауады. It snows in winter. Қазір күнде қар жауып жүр. It snows every day. Түсінікті ғой? Яғни қар жауы жалпы it snows. Жел соғу it winds. Жаңбыр жауы it rains. Келесі, белгілі бір заттардың қиын, жеңіл, оңай емес екенін айту үшін, оған бір баға беру үшін, біз тағы да itті қолданамыз. Мысалға, қараңыз, сізге ағылшын тілінде сөйлеу қиын. Сіз не дейсіз? Маған қиын дейсіз, я? Маған қиын. Оны subject, verb, object қып бөле алмаймыз. Келісесіз ғой? Мен не істеймін деген бұл жерде жоқ. Verb жоқ. Қиын дегені бар, ол да түсініксіз. Бұндай кезде біз жай ғана it is деп айтамыз. Маған ағылшынша сөйлеу қиын. Қалай болады? It is difficult. Кімге? Маған. Мен үшін да. For me to speak English. Маған, мысалға, билеу өте жеңіл. It is very easy for me to dance. Маған тамақ пісіру өте қиын. It is very hard for me to cook. Әрқашан бір нәрсеге баға берген кезде де it is-ді қолданасыз. Егер ол сіз үшін солай болса, for me, ол үшін солай болса, for him, for you, for us, for them, for whatever қоса бересіз. Түсінікті ғой? Енді келесі, қанша уақыт керек екенін айту үшін, белгілі бір уақыт сізге қажетті екенін айту үшін, сізге басқа біреуге маңызды емес. Уақыт қажеттілігін білдіру үшін біз нені қолданамыз? It takes time to do something. It takes time, x time, to verb. Ол не деген сөз? Мынау формуласы да қарасаңыздар түсінесіздер. Мысалға, сізге кітап оқу үшін шамамен 3 сағат уақыт керек дейді да, сол сіздің 3 сағатыңызды алады. It takes me 3 hours to read books, да? Күнделікті 3 сағат кітап оқимын деген сөз. Енді тамақ пісіруге маған 1 сағат уақыт керек десеңіз, сіз не дейсіз? It takes me 1 hour to cook. Пицца жасау үшін сізге 2 сағат уақыт керек дейді. It takes me 2 hours to make pizza. Түсіндіңіз ғой? Уақыт деген it takes, одан кейін қанша уақыт алатыны, кімнің уақытын алатыны, одан кейін не істеу? Пицца пісіру, үй жинау, тағысын тағы. Енді келесі слайдтан мысалдарды толық оқып, толық талдап шығыңыздар. Ендігі біздің өтетін түріміз бұл әрине сұраулы сөйлемдер. Сұраулы сөйлем дегеніміз не? Бұл белгілі бір адамға сұрақ қою. Дұрыс қой. Сұраулы сөйлемдердің 2 ең маңызды түрі болады. Еске сақтаңыздар, 2 түрі. Біріншісі жалпы сұрақ, екіншісі арнайы сұрақ. Жалпы дегеніміз я немесе жоқ деп жауап беруге болатын сұрақтар. Арнайы сұрақ дегеніміз қашан, қайда, қалай, кіммен, не үшін деген сұрау есімдіктерімен бірге қолданылатын сұрақтар. Енді қараңыздар. Жалпы сұрақ қалай шығады? Біз негізі өттік, кез келген жалпы сұрақ көмекші етістіктің алдыға өту арқылы жасалады, алдыға қойылу арқылы. Мысалға, you are a student деген болса, are алдыға шығып кетеді. Are you a student? He is nice болса, is алдыға шығып кетеді. Is he nice? Have has да, have has алдыға шығып кетеді. Мысалға, I have a car. I have got a car. Сұрақ қойсақ, have you got a car? He has got a cat. Has he got a cat? Эмизармен have has толықтай алдыға шығып кете алады. Ал енді
do does дегеніміз не? Көп адам шатастырып жатады. Do does дегенді бұл етістіктің көмекшісі деп еске сақтап қалыңыздаршы. Етістіктің көмекшісі. Қандай етістіктер бар? Go, sleep, eat, read, write, live, die, love, like, whatever. Өте көп түрлері. Олардың көмекшілері do does. Неге көмекші? Өйткені олар сұрақ құрауға көмектеседі. Одан кейін болымсыз түрін жасауға көмектеседі. Енді мысалға I sleep every day десеңіз, сұрақ қойғыңыз десе көмекші етістік do жүгіріп келеді, алдыға тұра қалады. Do I sleep every day. You sleep every day десе, you'ның көмекшісі do ғой. Do жүгіріп келеді, алдыға тұра қалады. Do, одан кейін you sleep every day. Енді he she'тің көмекшісі does. Яғни біз he she itқа сұрақ қойғымыз келсе, does жүгіріп келеді, алдыға тұра қалады. Does he eat pizza? Yes? Does he eat pizza? Ол пицца жейді ма деген сөз. Енді she да does she do makeup every day? Мынау жұмыс істей ма десек, е? Does, көмекші does ғой? Does, келеді алдыға. Does it work? Болды. Қараңыздар, does бар кезде s қосылмай. Does it work? Does it works емес. Өйткені does'да уже s бар. Бір s жетеді болды. Бір s жетеді. Does'да s бар ма? Мынада s керек емес. Түсінікті ғой? Ал енді арнайы сұрақтарды қарайық. Мысалға, біріншісінде бізде жай ғана am is are алдыға шықты, have has алдыға шықты, қалған етістіктерде do does көмектесті, иә? Ал арнайы сұрақта не істейміз? Тура жалпы сұрақ сияқты қалады да, бірақ та ең алдына не сұрап жатырмыз, соны қоя саламыз. Мысалға, сен қайда тұрасың деп сұрайық та, қалай болады? Where do you live? Сен қандайсың деп сұрайық та, или сен қалайсың деп сұрайық. Сен қалайсың? How are you? Сен қайдасың? Where are you? Сенде не бар? What have you got? Түсінікті ғой? Енді бірінен кейін бірін талдайық, қарастырайық. Қараңыз, am is are. Бұны білеміз. Бұл сипаттау үшін қолданылатын біздің баяндауыштың ең үлкен, ең маңызды to be деп аталатын тобы. To be етістігі дейміз да. Am is are. Am is are алдыға шығады. Алдыға шығады. Және оның алдында бізде өзінің сұрағы тұрады. Түсінікті ғой? Сонда сіз мына зат қандай деп сұрау үшін, мына зат қайда, қалай, қашан деп сұрау үшін етістігі жоқ болса, не істейсіз? Алдымен what is деп айтыласыз да, содан кейін не сұрағыңыз келеді? Немесе what are, да? Сенің атың не деп сұрасақ? What is your name, да? Ағылшын тілінде сенің атың не деп сұрайды негізі. Енді сенің әкең кім дейік та? Кім? Who is болды. Who is деп қойып аласыз алдымен. Одан кейін не сұрағыңыз келеді, соны айта бересіз. Who is your father? Мысалға, сенің туған күнің қашан деп сұрайық та? Сенің туған күнің қашан? Ешқандай етістік жоқ. Яғни қашан? When. When is деп бастаймыз. When is your birthday? Сенің үйің қайда? Where is your home? Сенің достарың кім? Достар көп қой. Міндетті түрде who are деп бастаймыз. Who are your friends? Сенің мысалға достарың қайда? Where are your friends? Түсіндіңіздер ғой? Егер сөйлемде етістік болмаса, am is are қолданылады баяндауыштың орнында. Am is are сұрақ қойғанда алдыға шығады, және оның алдына ең бірінші өзінің сұрау есімдігі қойылады. Келесісі. Енді бізде do does жоқ, бізде have has. Тура сондай логика. Бізге have пен has алдыға шығады ғой. Have I, have you, has he, has she, has it, have we, have they деп. Енді сұрақ, арнайы сұрақ қою үшін алдына қай сұрақты қойғымыз келеді, соны қоя саламыз. Мысалы, қараңыздар. Сұрақ қояқта, сенде не бар деп сұрайық. Не бар? Жалпы. Не деген what? What have you? Сенде не бар деген сөз? What have you? Енді мысалға, сенің әпкеңде не бар деп сұрасақ. What has?
сенің әпкең деген she ғой, яғни what has деп бастаймыз. What has your sister? Немесе what has your sister got десеңіз болады. Got деген бұл жай ғана қосымша айтыла береді. Оның ешқандай мағынасы жоқ, мәні жоқ. Бұл spokenда қолданылатын түрі, иә. Жай қоса беріңіздер. Оның айырмашылығы жоқ. I have got екеуі бірдей. Түсіндіңіздер, иә? Сонда have has бен сұрақ қою үшін де алдымен арнайы сұрау есімдікті қойып аламыз. What, when, where, who, why, how. Одан кейін have has қоямыз. Одан кейін барып бастауыш, ары қарай не сұрағымыз келеді, соны айта береміз. Енді келесі бізде етістіктер. Етістіктерде бізде do does көмекшілері бар. Do does көмекші етістіктері, олар не істейді? Сұрақ құрайды. Do does алдыға шығады. Оның алдына арнайы сұрақ қоямыз. Енді қараңыздар, мысалға, сен қайда тұрасың? Қалай болады? Where do дейсіз да? Бітті. You live. Where do you live? Сен қашан келесің? Күнде үйге. Сен, you, яғни when do деп басталады. When do you come home every day? Енді мысалға, сен қайда жұмыс жасайсың? Қайда, where, иә? Сен, яғни where do болды. Where do деп бастайсыз, ары қарай айта бересіз. Where do you work? Келесі мысалға, сен не ойлайсың? Мүмкін не, what? Сен, иә? What do? What do дейсіз бітті. What do you think? He, she та осы. Мысалға, сіз біреу туралы сұрайсыз да, ана қыз қайда жұмыс жасайды дейсіз? Қайда, where? Қыз, she, значит, where does? Where does деп айтып аласыз, потом she work. Түсінікті ғой? Немесе ана жігіт қайда жұмыс жасайды? Where does he work? Сложно. Держать дыхание. Енді, мысалға, менің кластасым қайда жұмыс жасайды деп сұрайық та. Сіздің кластасыңыз he немесе she, ол да, үшінші жақ. Where does my classmate work? Where does my groupmate work? Немесе бір фильм басталайын деп жатыр. Фильм қашан басталады деп сұрауыңыз керек. Фильм, ит қой, зат қой, ит. Значит, does. When does деп айтып аласыз. When does this film start? When does it start? Түсіндіңіздер? Сонда сіз арнайы double H жаңағы сұраулы сөзімен, сұраулы есімдігімен what, when, where бірден do немесе does екенін шешім қабылдап қойып аласыз да, одан кейін не сұрағыңыз келеді? Біраз сұрақ қойып жаттығыңыздар. Енді бұл сұрақтардың ең маңызды екі түрі. Сіз мысалға шетелге барған кезде сұрақ қойғыңыз келеді да. Сіз нені қолданасыз? Көбінесе where'ді қолданасыз, иә? Where. Бір нәрсе қайда екен сұрау үшін, бір ғана нәрсе where is деп сұрайсыз. Where is. Көп нәрсені сұрасаңыз where are дейсіз. Енді не сұрауыңыз мүмкін? Мысалға бір ғимарат дейді да, сондай. Не дейді қандай? Атақты. Дубайда жүрсіз, Бурдж Халифа қайда деп сұрауыңыз керек. Ең үлкен ғимаратта. Қайда? Where? Значит, қалай басталады? Where is? Where is the building of Burj Khalifa? Солай істейді. Where is the building of Burj Khalifa? Енді немесе Дубай мол қайда деп сұрайық та. Where is the mall of Dubai? Эмират мол қайда? Where is the mall of Emirates? Түсінікті ғой? Where is? Ал көп зат сұрасаңыз, where are? Не сұрауыңыз мүмкін? Мысалға, андай, базарлар қай жерде орналасқан деген сияқты. Дейсіз, where are the markets? Арзан базарлар қайда? Where are the cheap markets? Немесе аутлеттер қайда? Where are the outlets of popular big brands? Түсінікті ғой? Қайда? Where is немесе where are? Енді, егер сіз етістігі бар сөйлем құрасаңыз, мысалға, қашан келесің деп өзіңіздің таксистіңізден сұрасаңыз, онда не дейді? Например, when will you come? Will, келер шақта болса. Немесе, сіз қашан келдіңіз деп сұрасаңыз, when did you come? Сіз қай уақытта жұмыс жасайсыз десеңіз, when do you work? Күттіңіздер, жаттаңыздар.
жазыңыздар, түсініңіздер. Сұрақтарыңыз болса, онда міндетті түрде комментарийда жазып сұраңыздар. Бай-бай.